франчайзинг, яғни белгілі бір тауар немесе қызмет түрін көпке танымал бренд арқылы сату ісі елімізде кенже қалған саланың бірі. Жақында қазақ кәсіпкерлері бұл бағытта алғашқы нәтижеге қол жеткізді. Тез тамақтануға арналған орындардың өзіндік стилін қалыптастырған жерлестеріміз тұңғыш рет бұл қазақстандық сауда маркасын Ресей еліне сатты. Бұл туралы Мәскеуде өтіп жатқан франчайзинг жөніндегі халықаралық форумда белгілі болды. Жиынға жаңа әріптес табу мақсатында ТМД мен Шығыс Еуропадан осы саланың 8000-нан аса маманы келді. Олардың айтуынша, әлемде франчайзинг саласының маңызы жылдан жылға артып келеді. Себебі танымал сауда маркасын жасап, оны пайдалану құқын өзгелерге сату арқылы қомақты табыс табуға болады. Қытай асханасының әлемге танымал екені белгілі. Біз соны пайдалана отырып жаңа қазақстандық бренд қалыптастырдық. Енді осы қазақтың сауда маркасын Ресейге сатып жатырмыз. Алдағы уақытта Еуропа нарығына шығу да жоспарда бар. Қазір көптеген елдерде дамып кеткен франчайзинг саласы Қазақстанда енді қалыптасып келеді. Біз оған өз тарапымыздан үлес қосудамыз.